Алдағы сайлау алдында тіркелген халықаралық байқаушылар мен шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің жалпы саны 287. Оның ішінде Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан 44, ТМД миссиясынан 111, Ислам ынтымақтастық ұйымынан 3 байқаушы бар. Бұл туралы бүгін орталық сайлау комиссиясының мүшесі Марат Сәрсенбаев мәлімдеді. Айта кетейік, сырттан келетін байқаушыларды тіркеу 14 наурызда аяқталады. Марат Сәрсенбаевтың сөзінше, байқаушылардың болуы сайлау процесіне қатысушылардың жауапкершілігін арттырады. Әрі науқанды ашық, әділ өткізуге мүмкіндік береді. Қазіргі уақытта барлығы 45 елден 287 халықаралық байқаушы мен шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының өкілі аккредиттелді. Халықаралық байқаушылардың болуы сайлау процесін беделін арттырады және көбіне олардың жариялылығы мен ашықтығының кепілі болып табылады.